Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Қош келдіңіз. Сізге де келіп қалдық. Мынау сізге. Өте қуаныштымыз. Мен өзім диетада едім, енді жақсы болды маған. Тәтті жеп. Шешесіз асықпай. Иә, тәтті жеп. Рахмет. Бізді енді шаңырағыңызға шақырған екенсіз, өте қуаныштымын. Негізі менің көршім едіңіз. Иә. Басқа жаққа қоныс аударыпсыз. Жаңа пәтер ма? Көрші болып қаламын. Аннаның көрші болу бір бақыт қой негізі. Рахмет. Енді шынын айтсам, осы жаңадан алған үйімізді түсірем деген адам көп болған, өйткені мен инстапарақшама көп салғанмын. Бірақ осы Аня ханымнан басқа адамға рұқсат етпедім. Рахмет. Рұқсат етпеген себебім бұл жерде енді біз... Мен тұрмаймын, андай жаңа қалай айтсам, дача дейміз ба, гостевой дом дейміз ба, солай сияқты. Қош келдіңіздер. Сіз қашан алдыңыз? Қанша уақыт кетті ішін барлығын жөндеуге? Біраз уақыттан бері жалғыз тұрам ғой, енді балам шетелде, сосын балам өзі Қазақстанда оқығанда да бізде Алматыда оқыған жоқ. Одан кейін қазақ түрік лицейінде интернатта тұрды. Бір уақытта мен 300 бірдеме квадрат қалқаманнан жер үй алғанмын. Да. Ол үйде тұра алмадық. Балам да жерсінбеді, шынын айтсам. Тұра алмадық, содан кейін бәрі бірде адам есейгеннен кейін жерге келгісі келеді екен. Бірінші этажда тұру арманым болды. Сонымен осы үйді көріп, осы үйді ұнатып, сатып алдық та, мен тез арада ремонт бастап кеттім жөнде жұмыстарын. Осы Алматыда тұрғалы бұл 16-шы үй, және сол 16-шы үйдің барлығына дерлік өзім жөнде жұмыстарын жасағанмын. Мен өзім, мен мамам айтады ғой, мен қызымның хобби үй алу деп. Мен өзім қазір біраз уақыттан кейін онлайн режимде, пандемия кезінде дизайн интерьерінде оқып алғанмын. Керемет. Иә, сол үшін өзіме өте қызықты. Соны ремонтты өзім жасадым, шынын айтсам. Енді Меруерт ханымның жаңа шаңырағында дизайн қандай? Иә, келіңіздер, көріңіздер. Көрермен де көргісі келіп тұрған шығар. Олай болса, рұқсат болса, үйіңіздің ішін көрейік. Иә, келіңіздер. Рахмет. Жүріңіз. Иә, қош келдіңіздер, жүріңіздер. Басқа тұрғын үйлерден айырмашылығы қандай? Неге осы үйді таңдадыңыз? Бұл умный дом дейді ғой, жаңағы премиум класс дейді. Мен басында ойлаппын, мына диванды мына көршілер кіргізе алмай жатыр екен деп. Сөйтсем, мына диван деген жаңа Аня қонаққа келгенде осы жерде отыра берсек та болады екен деген. Шынымен де ортақ. Қанша бөлме қазіргі пәтеріңіз? Қазіргі негізі пәтер 100 квадрат үй, және де 27 квадрат терраса. Бірақ жаңағы мен бұл үйді ешқандай өзгерту жасамадым. Біздің зал бөлмеміз 35 квадрат. Сол 35 квадратты кейбір менің көршілерім кухня-студия жасап, кеңейтіп жатыр. Сол кезде екі кухняны үйіп жатыр. Ең қызығы, мен айттым ғой, балам бөлек үйі бар ғой, содан кейін және де бала шетелде басқа қалада оқыды. Содан кейін осы үйді алған кезде балама осы үйдің несін жіберген ғой, анау планын. Иә, планын. Сон балам бір сәтте мама кухня студия жаса депті. Мен айтам, неге? Ана бөлме менің үйім болсын. Жоқ, сен өз үйіңде тұрасың. Бұл менің үйім. Өзіңіз қалағанша жасадыңыз. Тыңдаған жоқсыз. Жоқ, тыңдаған жоқ. Практичность дейді ғой біздің қазақтар, әйтеуір. Қазір көресіздер. Жүріңіз, көрейік. Сонымен үйдің ішіне кірдік. Бұл холл. Иә, бұл холл. Таныстырып өтіңіз. Мен айттым ғой, жаңа негізі өз компанияның нақты берген жоспарын бұзбадым. Мынау кіреберісте мына шифоньерді, мына есікпен бірдей қып жасаттым. Бұл есікті Россиядан алдық, мына шифоньерді қазақтар жасады. Көбінесе ашық түстерді таңдаған екенсіз. Yeah. Өзіңіз қалауыңыз болды ма? Жоқ, енді дизайнерді оқығаннан кейін осы жылдың сәні осы түс пе екен? Әр үйімде әр түрлі. Қазір бір неше үйім бар өзі. Десем айтпай қойшы. Әр үйде әр түрлі. Бірақ дәл осы үйді осындай жаңағы
еденді сұрғылып, нелерді жаңағы ақ қылып, солай. Сосын кішкене мебельні оттеніктар қостым, оны қас көрестер. Мына жақта түс қағаз ғой, а? Мына түс қағаз, иә. Жанар Айжанова келген кезде айтты ғой, мыналар. Ол кісі әдес дейді ғой енді. Мынаны сурет қылып салдың ба, тірі сияқты ғой дейді. Иә, художник шақырдым. Қымбатқа шықты ма? Енді шынын айтсам, ақшаны аямадым. Жобалап айтсам, осы жиһазымен, үйдің өзінің бағасы және құрылыс жұмыстарымен алсам, бұл 100 миллион кетті. 100 миллион теңге кетті. А оның алдында алған пәтерлеріңіз дәл сондай қымбат болды ма? Мен тұратын жерім сізбен көрші. Өте қымбат жер. Ол үй одан қымбат болды. Және ол үйдің квадратурасы үлкенірек. Мен сосын бар ғой, біреудің әншілердің үйіне көп барам ғой. Иә. Мен сразу трубаларын тықпаған, үйтпеген. Анау неге кір? Санузел ужас, фу. Айтасыз ба бірақ? Айтпаймын, ұялам. Сіздің көңіліңізден шыққан қай үй, қай пәтер, қай әріптесіңіздің шаңырағы көңіліңізден? Оны айтпай ақ қояйыншы. Әр адамның шаңырағы өзіне қымбат. Иә, әрине. Мен өзімнің осы шаңырағымды ойлаймын, менің шаңырағым мен үшін ең керемет жөндеу жұмысы жасалған деп мен ойлаймын. Ақбота Керімбекова өзінің үйін ойлайды деген сияқты. Росқуанышевна өзінің үйін сөйтіп ойлайды. Адам еткені өзінің үйіне кірген кезде мына жерге отыра кетіп бір рахат, есікті ашқанның өзінде мен ойлаймын, адам рахаттанады. Осы бағдарлама мен ойлаймын керемет әдемі бағдарлама. Рахмет. Енді мына жағыңызға қарай өтейік. Ұлыңызбен түскен суретіңіз бар екен. Есіктен кіре қалғанда осы негізі бұл үйде ешқандай анау басқа үйдегілердей бір портрет жоқ. Осы портретті алып келіп қойдым. Өйткені енді қазір балам шетелде ғой. Қазір қайда? Қазір Еуропада. Білім алып жатыр ма? Иә, білім алып жатыр. Магистратурада бірінші жылын аяқтады. Құдай қаласа келу керек. Мынау қай кезде түсірілген сурет? Жыл сайын жасарып келесіз ғой, білмеймін. Өзгермейсіз ғой, жақсы жағынан ғана болмаса. Қай кезде түсірілген сурет? Мына балам 11-ші сыныпты аяқтап жатқанда біз бір журналдың бетіне шыққанбыз. Мынау дисктер қазір бұндай нәрсе сатылмайды, иә? Рұқсат па алсаң? Жаңа, иә, жаңа оны менің үйімдегі сіңілім шығарып қойды, тұрсын деп. Жоқ, ерекше ғой. Мысалы, ол да қай жылы шыққан? Сіздің ән жинағыңыз. Қазір білмеймін, әншілер көп бұрындары шығармайды, иә. Кассет, диск дегендерді платформаға қоя салады. Осыны тауып алып, менің бір жерге тығып тастағам ғой. Жоқ, керемет естелік емес па? Сіздің алғашқы ән жинағыңыз қай кезде шықты? Қимай сені барамын деп бір қазақтар дүрсіл кіндірген уақыт болған негізі, білесіз қой. Екі мыңыншы жыл шығар. Одан кейін? Одан кейін көп шықты негізі, ол кезде біз бір екі жыл сайын ән жинақ, екі жыл сайын ән жинақ, одан кейін ән жинақ шығарғанда оған кәдімгі ақша түсетін. Ал қазір? Қазір ешқандай ән жинақ жоқ десем. Қазір дизайнер, интерьер. Қазір енді әндеріңізді жаңартып тұрасыз ба? Иә, жоқ, әндер бар. Бірақ енді дәл осы кезеңдегідей апта сайын бір ән деген жоқ. Мен саған апта сайын бір ән шығарады. Иә, ой, білмеймін, қарасандықтың түбінде неше түрлі шықпай қалған, бір ақ рет шыққан, бір тек қана жинаққа кірген сондай әндер өте көп қой. Қимай сені барамын ән хит болған кезде Меруерт ханым қандай еді? Иә, ол кезде енді сахнаға шығу мен үшін бір жаңағы бақытты кезең. Бақытты. Мен өзімді ол кезде, қазір енді өзіңізде мен осы бағдарламаны түсірейік деп қанша сұрандыңыз ғой. Мен түсіреміз ба, түсірмейміз ба деген сияқты жаңағы. Білмеймін, ана уақыт өткеннен кейін адамда не өзгереді ау деймін. Қазір енді соншама бір жаңағы сахнаға шығуға құштарлық қалмады, шын айтсам. Бағдарламаларға түсу деген сияқты, білмеймін енді. Енді бұлақта да су таусылады, содан кейін жаңа жаз келеді. Біз енді көп саяхатқа шығамыз. Осы біраз ораза кезінде баланың жанына барып Европада тұрып келдім. Мен өлгенге дейін, 90-ға келгенге дейін ән айтам деп сіздерге, көрермендерге және өзіме серт бере алмаймын. Өмір сахнасыз да қызық. Өмірдің басқа белестері бар, басқа шыңдары бар, басқа қызық.
қызықтары бар деп ойлаймын. Дүниенің де фанаты емеспін. Мен, менің фанат ететін бір нәрсем ғана бар, ол менің балам. Мен баламның фанатымын. Ал басқа киім, бриллиант, білмеймін, тағы жаңа машина өзгерту. Ондай еш нәрсенің фанаты емеспін шын. Қатты қызықпайсыз? Қызықпаймын. Мына ойыншыққа қараймын да, сәл пәл сізге келін кіретін сияқты. Иә, осы шынын айтсам, үлкен куклаларды жақсы көремін. Иә, үлкен куклаларды, үлкен, бұдан да үлкен болса, тіпті енді менің шынын айтсам, орындалмаған армандарымның бірі ол бір баламнан кейін қыз болсын деп армандап едім шынын айтсам. Бәлкім содан кейін шығар. Үйге кіріп келгенде әйтеуір мына қыз отырады. Тірі болмаса да. Енді Алла қаласа немере бағасыз. Әрине, әрине. Бағамыз. Сол кезде қызыңыз болып қалады. Бағамыз, әрине. Мына жақта енді әдемі дүние жазылып тұр, орта жүз, арғын. Өзіңіз туралы енді ел білсе де айтып өтіңіз. Иә, мен негізі өзім трайбализмнен аулақпын. Маған әр қазақ бағалы, әр қазақ қандай ру болса да маған бәрібір жақсы адам, әр руда бар. Біздің қонақ күтетін үйіміз 35 квадрат. Мен бұны ешқандай өзгертпедім. Ой, әдемі кең екен. Өзгертпедім, иә. Құдай қаласа, Құда келсе, егер мен тағы басқа бір үй алып қоймасам. Иә, иә, иә. Неге алмасқа? Иә. Осы жерге де шақыруға болады, басқа жерге де. Құда келсе, осы жерде негізі мына жерде караокенің аппаратурасы бар еді. Кейде айғайлап ән айтамыз. Бұл жерде ән айту қолайлы, өйткені бұл жерде адам негізі көп мазаламайды да сені. Адам да аз бұл жерде. Мынаны Балнұр Асанова жаңадан ашылған салоныма деп беріп жіберіпті, өзі шетелде екен. Енді осыны ілетін шеге қағатын еркек жоқ та. Шеге қағатын еркек болмағаннан кейін бұл осылай диванның үстінде тұрады. Бір жаңалықты ашып қойсақ, Меруерт ханым тұрмысқа шығайын деп жатыр. Бір жаңалықты ашып қойсақ, махаббатымды таптым деген сияқты. Біз қайдан білейік мына жақта бір бар деп ойладыңыз ба? Сүйіншілетіп бір жаңалық айта ма десе? Шеге қағатын адам. Ең болмағанда шеге қағатын адам бар деп ойладыңыз ба? Шеге қағатын адам жоқ, шынын айтсам. Мына жерде мына былай ілініп тұрса қараңызшы қандай керемет болушы еді. Және де таң қалғаным Балнұр ханым мына жастықтарға бәріне бір үйімді көрмеген, бірақ осы салонның ашылуына сыйлаған арнайы картинасы мына жастықтарға бәріне қатты керемет келіп тұр екен. Иә, үйлесімін тапқан екен. Жалпы бұл бөлмені жоспарлаған кезде не нәрсеге мән бердіңіз? Аса көп дүниелерді қоса қоймаған екенсіз, бірақ өзі сондай жарық жайлы болып тұр. Пространство көбірек болсын деп ойладым. Әлі бәлкім бұл жерге, енді біз қазақпыз ғой, бәлкім бұл жерге үлкен стол мен орындықтар келеді, бірақ енді шынын айтсам, жүрегім сол стул мен стулияларды қаламайды. Қаламаса керек емес қой. Құдаларды қайда отырғызамыз, әне? Құда күтетіндей жоқ әлде бір сыбыстар, жаңалықтар болайын деп жатыр ма? Жоқ, жоқ. Әлі ешқандай сыбыс жоқ, және де мен балам айтамын. Балам, асықпа, наслаждайся жизнью, путешествуй. Балам енді бір 3-4 тілді меңгерді, одан кейін Австралия мен Япониядан басқа барлық мемлекетті аралаған бала. Қандай керемет. Қазір қандай мамандық бойынша білім алып жатыр? Ол өз IT болған, сол IT жалғастырып жатыр. Таң қалдым, былай қарасаңыз, мен бүйтіп әдемі. Иә, өте минимализм. Мен осы үйді басқа үйлерімнен ерекшелеу жаңағы. Көп заттарды қоймай. Иә, көп заттарды қоймай, ауа болсын дедім да. Бұл енді жер үй сияқты ғой, былай бір қарасаңыз. Сол үшін ауа болсын деп алдында қойған мақсатым осы еді. Мына жердегі бас киімдеріңіз туралы айтып өтіңізші, сіздікі ма? Бәрі менің бас киімім, иә. Менде бас киім көп. Мен бас киімді қатты жақсы көремін. Бас киімсіз жүрмеймін. Бағана ойланып, ане келгенге басыма бірдеме тағы, үйде жүрсем бір түрлі шығар деп. Сонда орамал тағайын ба деп. Әйтеуір әр түрлі ойлар болды сосын. Бұл сахналық образдар жоқ? Иә, мынау сахналық образдар, мынау енді жай былай былтыр анау былай киіп алатын едік қой. Әдемі жараса қояды деймін да өзіңізге. Жоқ, шынымен сіз былайша өмірде де әртүрлі бас киімдер тағып жүресіз ғой. Өте бас киім деген ол неше түрлі шляпа, неше түрлі абадок. Тіпті менің сол жақын достарым біледі да, соны ылғи анау шетелге бір жерге барғанда осындай бір бас киім алып келеді. Бұның барлығы осындай жаңағы сахналық. Әйтеуір енді былай қарасаңыз, мына үкілері нетіп қалмасын деп Иә. Осылай қойып қойдым. Періштелер мына жерде кішкентай. Иә, періштелерді де қатты жақсы көремін. Ана үйде де өте періште көп. Періштені көп жинаймын. Маған
жаңағы үлкен куклалармен бірге достарым періште сыйлайды. Но тек қана кішкентай-кішкентай әкелген періштелер ғой. Періште көп. Негізі ұйықтайтын бөлменің квадратурасы үлкен болатын. Бірақ мен ойладым жаңағы на квадратураны кесіп, біраз квадратураны кладовка немесе жаңағы гардероб сияқты. Енді бітпейтін қазақта айтыр, бітпейді ғой. Төсек орын көп айтыр. Мен мамам айтады ғой. Ана үйде де үлкен гардероб бар, киім сыймайды десе, мамам айтады, құдай-ау, біреуге берген сауап болады, оның бәрін қайтесің, беріп тұста дейді да. А бір жағынан мен сериалға түскенде, бүкіл продюсер білет, мен тек өз киіммен сөйлеймін. Біреудің сериалдан киім сұрамаймын, маған ана, ол маған айтады, мынандай сізде мынандай рөлді ойнайсыз дейді, а болды деймін да, мен өзім бір-екі чемодан киім апарам, сосын жаңағы аяқ киімдерімді бір чемодан, екі чемодан киім солай алып барып, сол жерде біз жаңағы костюмермен жұмыс жасаймыз. Сол үшін мен киімдерімді шынын айтам бір жағынан тарата алмаймын, екінші жағынан әртістің киімін кию өте қиын. Кәдімгі ауылдың әйелін ойнағым келеді, мен енді актрисамын ғой десем. Әйтеуір маған енді беретін продюсерлардың ролі ол бір бай әйел жұмыс істемейді, күйеуіне еркелеп деп күні-түні сөйтіп жүретін адам, білмеймін. Ол енді оның жауабын продюсерлер біледі. Тек қана сондай рольдер бұйыра ма сізге? Тек қана. Ал неге сіз қарапайым әйелін образын сомдағыңыз келеді? Білмеймін, оны продюсерлерін сұрау керек. Жоқ, өзіңіз неге сомдағыңыз келеді сондай? Қарапайым, ауылдың әйелін? Өйткені мен актрисамын ғой. Актриса болғандықтан, иә, әрине, мен бір фабулада қала алмаймын ғой. Бірақ жаңа айтып жатсыз ғой, өзімнің киімім өзіме өте керемет тұрады, оны жақсы білемін деп айтып жатсыз ғой. Бұның бір құпиясы осы. Біреу білсе, біреу білмес, Меруерт ханым. Спортзалға шықпайды. Бізбен жарысып, енді көрші болғаннан кейін біз бір спортзалға барамыз. Білмеймін, мына жақта жастар телефонды ұстап, суретке түсіп жатса, бұл кісі кәдімгідей бас аяғына дейін жүгіріп, терлеп сөйтіп жүреді. Спортқа қанша уақыттан бері жақынсыз? Соңғы уақыттар ма жоқ әлде бұрыннан сондай қызығушылық бар ма? Жоқ, бұрыннан. Мен негізі кішкентай кезімнен жүгіретінмін. Сол жаңағы совет уақытында біз анау бір сайыстарға қатысатын едік қой жүгіріп. Шын ба? Сізде кәдімгідей қатыстыңыз ба? Иә, кәдімгідей сайысқа қатысып, колледжда оқығанда барлығында. Және де мен енді ол кезде салмағым өте кішкентай болды ғой, 42 килограмм болды. Сол кезде мен көп жүгіретінмін. Тамақ ішесіз бе жалпы? Мүмкін емес, кешке қарай тамақ ішуге болмайды. Жалпы күнделікті тамақ ішетін шығарсыз? Күнделікті ішеміз, аз-аздан, бірақ кешке қарай мүлдем тамақ жеуге болмайды. Сіздің рационыңызда қандай азық түлік бар, қайсынан бас тарттыңыз? Бауырсақ жеуге болмайды, жаңағы еттің анау майлы ет жеуге болмайды. Жеуге болмай ма, жоқ әлде жегім келмейді ма? Ол екі түрлі нәрсе. Жегім келмейді, бірақ өзімді шектеймін деген нәрсе. Шектейміз. Шектемесе болмайды. Сонда не жейсіз? Шөп шалаң, сорпа? Балық өте көп, балық жеймін. Тойға барсаңыз дастарханда әдеттегідей майлы тамақтар көп қой? Жоқ, тойда. Өткенде Меруерт ханыммен бір тойға барсам шай ішіп отыр ғой. Иә, мен енді адамдар ренжіп қалмасын деп су ішем, шай ішем. Бірақ енді ол ойбай, күнде той, оның бәрін жеп алып, олай болмайды ғой. Сол үшін мінсіз жүрсіз. Мінсіз емес, бірақ жақсы формада. Иә, бірақ тырысамыз. Әдемі. Пердеміз еш нәрсе көрінбейтіндей. Блэкаут дей ма, не дейді? Жауап тастағанда еш... Мен негізі сол, менің жақсы ұйықтауым үшін үш... Фактор маңызды. Иә, фактор маңызды. Ол қап қараңғы болу керек, суық болу керек бөлме. Одан кейін тыныштық болу керек. Егер тыныштық болмаса, немесе бір жерден бір сәл кішкентай сәулет түссе, немесе маған қатты ыстық болса, мен ұйықтай алмаймын. Мына жақта терезелеріңіздің өзі еденге дейін жетті. Иә, еденге дейін, иә, осылай. Осылай болды ма, ол баста келген кезде? Иә, осылай болды, иә. Еденге дейін, әйнектердің бәрі ашылады. Соның бәрін ашып тастаймыз, анандай сложный открывание дейді ғой. Мына шамдарыңыз, бұның да өзі ерекше екен. Мынау шам өзімнің сүйікті шамым. Бұл кәдімгі бренд, Австрияның бір атақты. Осы
нәрсені ұнаттым қатты. Және де дүкенге барған кезде, мынау негізі екеу болу керек қой, қараңызшы. Иә. Мына жерде екеу тұру керек қой. Дүкенге барсам, мынау жоқ дейді, болды дейді. Мынау біреу ғана қалды дейді. Қалған сынып келді дейді да. Сосын мен ойланып-ойланып, түк те болмағандай, мынаны былай қарасаңыз, мынау да екеу, ана жағы да екеу, бұл логично. Ал басқа жақтан тапсырыс беруге болмады? Жоқ, мүлдем, ең соңғы және де бұл пандемияға дейін келген. Мен айттым, я басқа қаладан іздеуге жоқ, ешқандай болмайды. Осы бар-бар, жоқ-жоқ деп. Сонымен осыны мына жерге қоймай, мына ортасына қойып, және де мен ойлаймын, бұл логикаға беріле береді, өйткені мына жерде де екеу, ана жерде де екеу, ана жерде алтау, қос-қостан былай қарасаңыз, ешқандай интерьерді бұзып тұрған жоқ. Мен дәл қазіргі күні, шын мәнінде мен біраз жетістікке, бір адам жететіндей жетістікке жеттім. Мен ғылым кандидатымын, жаңа айттым ғой, 12 жыл үзбей сабақ беремін. Аға оқытушысымын, аға оқытушымын. Енді Құдайға шүкір, мен ойлаймын жаңағы, әр адамның кезеңінде өзінің бір армандары болады ғой. Дәл қазіргі уақытта мен күйеуге тиіп, күйеуімді жұмыстан күтіп, үйде отырғым келеді. Болды. Келген кезде тамақ дайындап, жаным төпірешол. Дәл осындай бола аласыз ба сіз? Иә, мен сондаймын. Сондайсыз ба? Жаңа ғана біз бургер мен ұртқаным, мен тік мінездімін, ұнаса ұнат, ұнамаса ұнамат деп. Жоқ, ол ер азаматқа. Күйеуіңізге ондай емес. Ер азаматқа балама, олай істеу мүмкін емес қой. Күтіп отырып қаласыз ба сонда? Жоқ, олай енді отырмаймыз, бірақ енді. Қандай болар едіңіз? Мен қазіргі кезде. Мен ол адамды түсінуге тырысар едім. Және ол кісіге қамқор болуға тырысар едім. Қызғаншақсыз ба? Тексересіз ба, қайдасын, қашан келесің? Жоқ, Құдай сақтасын. Ондай емессіз? Жоқ, ондай мүмкін емес. Ол дегеніңіз, ол достоинство. Әр адамда, әйелде достоинство болу керек қой. Әйелде тәкаппарлық болу керек. Ол ондай біреудің нәрсесін қарап, ақтарып, ол деген өте төмен қой. Мен ата-анамның тәрбиесін алған ұстаздың қызымын, үлкен отбасында өскен. Дәл қазіргі уақытта осы, мен ойлаймын, мен бір адамның тілін табатындай ақыл да, тәжірибе де өмірлік жинаған адаммын. Ас үйдің жиһазының мына жағы бір рең, асты бір рең. Неге ондай түсті таңдадыңыз? Дизайнер интерьераны мен онлайн оқыған болатын, атын айтпай қояйын. Ол белгілі дизайнер. Біз енді білмеймін, көбінесе қазақтар қазір жасайтын кухнясының реңі ол ақ, немесе ағаш реңді болды. Басқа рең жоқ. Түстерден қорқат көбінесе. Қорқат, иә. Мен ешқандай қорықпай осы реңді таңдадым. Және де сол маған көмектескен дизайнер бала Айдос деген. Сол кісі де айтты, шынын айтсам, басында көп адамдар осылай жасайық деп айтады, артынан ренжімеңізші, жоқ болмайтын сияқты, біз ақ қып жасайықшы деген сияқты сондай. Содан кейін ең басында осыны таңдағанда ол ойлапты, маған хабарласатын шығар бұл кісі ақ жаса деп, немесе ағаш реңді. Бірақ енді өзім осыны ұнаттым, мен ойлайым, бұл өте үйлесімде, барлық осы жиһаз бейінді, мына сұр холодильникпен де бұл өте үйлесімді деп ойлаймын. Мына төбедегі тұрған, жүріңізші көрсетіңізші ары қарай, төбеде тұрған сөрелерді пайдаланасыз ба? Сөрелерді пайдаланбаймыз, өзі негізі бұл үйде негізі енді. Көп бола қоймаймыз дедіңіз ғой. Көп болмаймыз ғой. Сол үшін сөрелерді пайдаланбаймыз. Негізі бұл үйдің төбесі биік қой. Төбесі биік болғандықтан үштен асады, үште бес па, үште елу ма білмеймін. Әйтеуір енді биігі биік. Сол биік болғасын мен ойладым анандай. Басқа үйімде былай ғана бір кесіліп қалған сияқты еді. Бірақ деп. Сосын шын мәнінде мыналарды қойғызбайын деген мен. Мынау ручкаларды. Былай-былай істей салатын. Оған бар ғой, мен ойладым, әр адам бітіп келіп, тиіп-тиіп мына жері кір болады ғой. Сосын қой деп, осына көрмейді, мынаның бәрін өзім алдым негіз шын айтсам. Барлығын тек қана жасады, ал енді менің фантазиям бәрі өзімдік болды. Соның ручкаларын көрінбес, бұлай. Қатты көзге түспесін деп, қатты көзге түспейтін сондай ручкалар алдық. Осы құрылыс жұмыстары, жөндеу жұмыстары жүріп жатқан кезде сіз өзіңіз құрылыс базарларына бардыңыз ба? Ой, шықпаймын. Өзіңіз бардыңыз ба? Шықпаймын. Мен құрылыс базарына шықпадым. Тек бір
көтеріп келген шығарсыз сол базардың. Мен бетіп айттым ғой жаңағы, бір уақытта мен әлеуметтік желіге былай жазғам, мен түске дейін снабженецпін. Андай әкеледі ғой ана нелерді, заттарды әкелуші. Ал енді түстен кейін мен әншімін деп. Өйткені біз жазда жасадық та, жазда бізде той томалақ, бір андай басқа қалаларға кету, бір концерттер жүргізу, немесе там ән айту, алаңда бір концерттер, съемка, жаңағы бір сериалға түстім, бір-екі. Содан сондай мен өзім осы нәрсені қатты жақсы көремін. Мен бұл нәрсені істеуге қиналмаймын. Мүлдем анандай маған бұл қиын емес. Ләзат сыйлайды. Иә. Сүйікті нәрсем. Айтып өтіңізші, қандай суреттер, кімдер бар? Мынау менің баламның кіп-кішкентай кезеңі, міне. Мынау үстімде менің жұбайым, баланың жаңа туған кезеңі. Мынау Пекинде жүргеніміз, мынау бір тағы кезең, бір айтып тұрмын ғой, өзгермегенсіз деп. Рахмет. Сол күйі қалған секілсіз. Менің балапаным мына жерде Мадина Садуақасова тұр десем. Иә. Сіз осы жолдасыңызды көрсеткен бе едіңіз? Мен бірінші бұл бейнеклипте түскен жігіт қой. Қимай сені барамын, мен сені ғұмыр бойы іздегенмін деген. Ал ұлыңыздың әкесі, мен сол екен деп қалдым. Иә, осы кісі ғой. Осы кісі ма? Иә, осы. Өзі мен өмірімде бір ақ рет тұрмысқа шықтым ғой. Көп жерде жоқ дегенім ғой бұл суреттер. Сіздер ресми түрде үйленген бе едіңіздер? Иә, ресми түрде үйленіп, ресми түрде ажырастық десем. Қанша жыл бірге болдыңыздар? Біраз тұрдық, 5-6 жыл. Қазір ол кісі бар ма? Ол кісі бар. Ұлымен хабарласып? Әрине, иә, Шымкентте тұрады. Байланыс үзілмеген. Шымкенттің тумасы, иә. Ол кісінің қазір басқа отбасы бар шығар? Бар. Ұлыңыздың жаңағы қарындастары, інілері? Жоқ, өкінішке орай, иә, мен балам жалғыз. Иә, бір тал. Яғни ол екінші отбасынан бала шаға жоқ па? Жоқ, кейде болады да, мысалы семья құрғаннан кейін екі жаққа бөлініп кеткеннен кейін мүлдем хабарсыз кетеді, әйелдер жаңа алимент төлемеді деп ренжіп жатады деген сияқты. Мен өзім ажырасқан кезде сотта солай хат жазғанмын. Мен алименттен бас тартам түбегейлі деп. Неге? Егер жаңағы заң жүзінде қарап көрсек, егер сенің әкең немесе анаң саған кішкентай кезінде алимент төлейтін болса, біраз уақыт өткеннен кейін сен оның қартайған шағында одан талап етіп, оны асырап сақтау сенің міндетің болады. Сол үшін енді балама жеңілірек болсын дедім. Қалай болғанда да енді өмір алда жаңағы, біз білмейміз ғой ертең не болатынын. Содан сол ажырасқан кезімде менде бізде бір үй ипотекада, және бізде көлік болатын. Сол көлікті соған беріп, мен өзім ипотекадағы үйді алып қалып, содан кейін сол сотқа барған кезде ресми түрде мен алименттен бас тартам деп жазған болатынмын. Бірақ жазсаңыз да ол кісі көмектескен шығар? Жоқ әлде менің бұрынғы әйелім жазды екен деп кетті ме? Енді құдайға шүкір, мен бір тал баламды ешкімге тәуелді қылмай, әкесіне де тәуелді қылмай, жаңағы толық отбасында өсіп жатқан бала сияқты өсірдік, құдайға шүкір. Балам қазақ түрік лицейінде оқыды. Енді сол үшін бәлкім жаңағы маған сондай бір қиын болған жоқ. Бірақ ер азамат қалай да болса өзінің жауапкершілігі болу керек қой. Сіз сұрамасаңыз да, сұрамай өзі келіп, міне көмектесем оқуына, басқасына деген сияқты айтылу керек деп ойлаймын мен. Өйткені жалғыз сіз туған жоқсыз ғой. Енді ол енді сондай прям бас тартып, бір ондай істемеген шығар, бірақ енді ешқашан еш нәрседен бала мұқтаж болған жоқ қой. Ешқашан. Мұқтаж болмаса да, көңіл бар деген нәрсе ғой, көңілде бар. Енді кішкентай кезінде оны алып кетіп қыдыртып, бір енді ол кезде әйтеуір қарбалас жүреміз ғой. Ондай енді әкем бар деп өсті ма? Мектепте сұрайды, басқа да сұрайды. Әрине, әкем бар деп өсті, және де біраз уақыт Алматыда тұрғанда, мен гастрольде болғанда ол үйіне алып кетіп, бірге сондай араласып, солай ешқандай жаңағы баланы көрмей кету деген сияқты ондай болған жоқ. Бірақ тағы да айта кетейін, енді қалай айтсам болады, егер құдай сақтасын, енді біз бір нәрсеге мұқтаж болып атсақ, әрине ол белім бекем болып көмектесер еді. Бала грант оқыды, вузда грант оқыды. Қазір де Европада оқып жатыр, нелермен, қалай айтшы, жеңілдіктермен. Толық грант болмаса да, сол үшін енді
Мен ойлаймын, қазір ең басты ата-аналарға, балаларға мектеп уақытында сапалы білім беру керек деп ойлаймын. Енді ол өзі Құдай маған берген бір ақтал бала болғандықтан, ешқашан менде ондай бір жаңа ой болмапты, мынау бір тыйым бермеді деген сияқты. Астанада тұрды, Астанада үйде болды, машинасында болды баланың. Бала еш нәрседен шүкір мұқтаж болған жоқ, ешқандай бір ойда болған жоқ. Сіздің бұрынғы жолдасыңыз Шымкенттік па? Иә. Сіз Шымкентте тұрдыңыз ба, тұрмысқа шыққанда? Тұрдым, иә, Сарағашта тұрдым. Сарағашта, иә. Ерөрт ханым Сарағашта келіп жүрді ма? Иә, иә, 40 күн. 40 күн тұрдым. Сол 40 күннен кейін мен жұмысым бар ғой театрда, біз кетіп қалдық. Мен соған келістіңіздер. Енді мен жұмыс, мен ол кезде театрда жұмыс істеп жатқанмын, Ғабит Мүсірепов атында. А ол кісі? Ол кісі студент. Жас айырмашылық бар ма? Жоқ, жас айырмашылық жоқ. Енді колледждан кейін түскен бе екен, солай сияқты. Сонымен мен Сарағашқа келін болып түскен кезде, енді жаспыз ғой, мен Павлодарданмын, ондайды көрмеген. Соны маған болады айтады, тұр, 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 таңғы алтыда тұрып, нені сыпыру керек ауланы дейді, аулаға су сеуіп. Мен айтамды, ол аула таңертең сыпырдың не алтыда, оны күндіз екіде сыпырдың не. Оның не, ол аула қаш кете ма, асфальт көш кете ма, деймін ғой. Жоқ, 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 ана көршілер, көршілер, көршілер қарайды, көршілер жамандайды, көршілер ананы айтады, мынаны айтады. Деп, бірақ енді енем Құдайға шүкір, анандай бір... Қатал болмады ма? Енді қатал болған шығар, енді кім біледі? Жасын сезіп үлгерген жоқ десеңші. Тұрдық қой біраз уақыт. Жаспын ғой, ол кезде жас, қазіргі уақытта нақ маған қалай қарады деген сияқты, енді көп ойлар болады ғой, енді өмір тәжірибе бар деген сияқты. Ол кезде біз жас болдық, салдыр салақ болдық, сол үшін мен оның еш нәрсесіне көңіл бөлмейтінмін. Қазір де сол жақта тұрады, жолдасыңыздың туған туыстарымен араласа ма оңыз? Ата әжесі бар ма? Әжесі бар. Атасы мен әжесі бірге тұрмайды, атасы да бар, бірақ басқа қалада тұрады. Жоқ, енді мен шынын айтсам, балам етене жақын араласады деп айта алмаймын. Өзіңізде асағатты араласпайтын секіндісіз. Иә. Етене жақын араласамыз деп айта алмаймын. Сәлеміңіз түзу деп тұрсыз ғой. Алыстан доспыз. Иә, алыстан доспыз, хабарласса, жарайды, сен жақсы, мен жақсы деп қоямыз. Ал енді Аня шай қайнады. Мен енді жаңағы өзімнің әріптестерімді көріп отырмын. Мына дастарханды толтырып, беш бармақ, бауырсақ, салаты. Енді мен ол жағынан енді сенен кешірім сұраймын. Ондай тамақ жоқ. Ондай дастархан дайын емес. Осы бары, міне осы. Кейде әңгіменің өзі біраз азық болады оның, сондықтан. Сол үшін енді ана көрермендер ойлайды, жа, блин, мынау деген бір арсыз. Бессовестный дейді ғой, қазақтар иногда қазақтың сөзі қатты кетеді. Бессовестный деген кішкене легче. Мынау дегенің Түсіпбаева әңгімені соғып-соғып, түкте жоқ столында деп айтатын шығар біздің көрермендер, инстаграмға жазады ғой. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, бар жақсылыққа жете беріңіз, сіздің әдемі рольдеріңізді көре берейік, әдемі дауысыңызды тыңдай берейік. Бүгін бізді қонаққа шақырғаныңызға көп рахмет. Күйбең тірлік деп өмірдің өтіп бара жатқанын, өмірдің әр сәтін бақытты өткізуін керек екенін ұмытпайық. Бақытты болайық.